сәлем тағдырлар арнасының тыңдармандары, менің каналыма қош келдіңіздер. Маған тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Сіздерге айтайын дегенім өз басыма қатысты. Үйдің кішкентайымын. Мен 2 жасымда әкем қайтыс болыпты. Жасым 21-де. Мен былтыр осы уақытта тұрмысқа шықтым. Ауылда жерге. Өзім де ауылда өстім. Өздері қызылордалық. Шымкентте көшіп келгендеріне біраз жыл болған. Үйде ата-енем, 3 қайынағам, 1 қайынәпкем, 1 қайын сіңлім бар. Күйеуімнің сыңары. Қазір үйде 2-ші абысыным тұрып жатыр. Біз үйленгеннен кейін 1 аптадан соң көтергенімді білдім. Өзім мазасыз болдым. Біріншім болған соң ба. Содан әпкеміз 3 келінді бөлек тамға шақырып әңгіме айтты. Енем айтыпты әпкеме, кіші келін жұмыс істемейді, жатып алады деп. Содан әпкем менен сұрады. Бөлек шыққың кеп жүрма, жатып алуды шығарыпсың деп. Мен айттым, мазам болмай 1-2 сағат дем алдым деп. Бөлек шығам, күйеуім шығамыз десе дедім. Ол мені ұрып жіберетіндей түрі бар сол жерде. Абысынымда мені істемегенді айтып, әпкеме сол жерде енемде тұрды. Мен тек сөздеріне жауап беріп отырдым. Олар айтады, сен неге бізге тікелей жауап бердің? Өзің жыламайды екенсің деді. Бізге бөлек шықпайсыңдар. Шыққан соң сен құтырмақшысың ғой, туысқандарың үйіне барып, деді. Содан біз үйде қалатын болдық. Біраз ай өткен соң атамның туылған күні болды. Ішті жеді, ертесіне ерте тұрып бір жаққа кетті. Енем екеуі. Мен үйде жатқан едім. Біреудің ұрсып жатқанын естіттім. Енем менің бөлмеме келіп, шық бері, бәрі сенен басталды деді. Одан атам айтты, саған баламды ертіп жібермеймін, сен ана ішіңдегі баланы оқытып туайын деп отырсың, деп не бір сөздерді айтып тастады. Үйде абысынымды бар еді, соның бөлмесіне барып жыладым. Абысыным айтты, олар сендерді бөлек шығарамыз деп шешіпті, сосын ұрысқан шығар деді. Сөйтіп не керек, бөлек кеттік, сіңлімнің үйіне, оның 4 баласы бар. Күйеу жұмыста болатын ол уақытта. Үйде жалғызбын, келіп тұра беріңдер деді. Туатын айым жақындай бастағанда аяқтарым ісе бастады. Почкадан ба, ата-енем келіп тұрды. Келіннің қолынан шай ішейік деп, өздері салт дәстүрді ұстап қалған ба білмеймін. Біраз күннен соң босандым, разрив болдым. Үлкен үйге кеп күтіндім. Өзім әлсіз анемия, қызым да әлсіз болды. Абысыным көмектесті. Өзіме келе бастаған соң сіңлім үйіне қайта бардық. Bir күні үйде ешкім қалмайтын болды. Күйеуім жұмыста, қайын сіңлімде демалысқа кеткен бала шағасын алып. Үлкен үйде абысыным болды қасымда. Bir күн өтті. Екінші күні қызымды емізіп отырсам, абысыным маған шай бермедің деп өкпелейді. Сол күні өз әпкем келді, сені көріп кетейін дедім деп. Bir күн қонып еді. Оны дереу күйеуім айтыпты. Күйеуім маған ұрсып, екеуміз сөзге кеп қалдық. Мен сосын әпкемнің үйіне кетіп қалдым. Менің кетіп қалғанымда абысындарым айтыпты үй ішінде. Ол бұрынғы жігітімен сөйлеседі ВК-да деп. 1 айдан кейін қызым әкесіз өспесін деп қайта келдім. Келгеніме көп болмай жатып әкеміздің балаларды даусын көтеріп сөйлейтінді шығарды. Тамақ істеп алайын, қызыма қарай тұр десем қарамайды. Қызы 9 оқиды. Әпкеміздің де үйінде тұрдық. Bir күні күйеуіме звондап айттым болған жағдайды. Квартира тап десем, ой қымбат, тұрмаймыз деп шықты. Мен үй жаққа барам онда дедім. Ана үлкен үйге барсам, абысындарым мына жаққа келсе бала шаға. Қызым черепной давление етті. Тыныштық керек. Қызыма деп айттым. Мақұл деді. 2-3 аптадан соң звондадым. Қайтпай-ақ қой, өзім келгенде шақырамын деді. Мақұл дедім. Bir күні звондасам, не болды дейді. Сенде жағдай сұрау деген жоқ па? Десем, саған ол жақта жүре бер дегем жоқпын дейді. Өзің айттың ғой дедім. Үлкен үйде тұрамыз, тұрмасаң ажырасамын дейді. Ол жақта итак 2 келін бар, қай жағына сыйысасың? Өздері бір-біріне әрең шыдап жүрген десем, ажырасқың кеп жүрма деп айтып қоймайды. Мен, я, сенің қалауың дедім де телефонды қоя салдым. Одан кейін хабарсыз кетті. Звондасам алмайды. Өткенде ВК-дан жеңгем отырып, қайным үйленіп Алматыға кетті. Енді сол жақта тұрады. Мені мазалама деп жазыпты. Мен өтірік деп ойлаймын. Менен тезірек құтылғысы келгендей. Әрқайсысы менің жүрісімді, мінезімді сөз қылады. Адамға сынап қарайсың деп.
қай жерім ұнамай қалғанын не істесем болады. Ұзақ болса кешіріңіздер. Алдын ала рахмет.